Бурабай ауданының әкімдігіне туристік жобаларды жүзеге асыру үшін инвесторларды тарту қажет. Сондай-ақ туристік нысандардың көлеңкелі қызметпен айналысуға жол бермеу және оған берген есепте нақты жұмыс көрініс табуына қатысты ауқымды жұмыстар жүргізу тапсырылды. Бұл туралы облыс әкімі Марат Ахметжанов аудан тұрғындарымен кездескен сәтте айтты. Облыстың өнеркәсіп өндірісіндегі жалпы көлемінде ауданның үлесі 13%-ке тен. Бурабай аумағында металлургиялық екі ірі кәсіпорын бар. Бұл ретте алтын өндіру мен қайта өңдеу 4-3 бөлігін алып отыр. Сондықтан аудандағы өнеркәсіп өндірісін әртараптандыру шаралары қолға алынғаны жайлы айтылды. Ауыл шаруашылығы саласы да назардан тыс қалмады. Валовый сбор зерна по району составил 223 тысяч. Аудан бойынша 200 мың тоннадан астам астық жиналды. Орташа өнімділігі гектарынан 17 центнерден айналды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Дегенмен, бұл жерде жақсы өнімділікке, жақсы нәтижеге мән беру қажет. Бірақ статистикаға сүйінсек, жақсы өнім бола тұра, ауыл шаруашылығы саласы мамандарының жалақысы өспейді. Соңғы 3 жылда ауданда 180 пәтерлі 4 үй пайдалануға берілді. Халықтың әлеуметтік осал тобынан 84 отбасы жаңа баспанаға ие болды. Дегенмен ауданда жер телімі мәселесі өзекті. Өңір басшысы бұл мәселені заңнама аясында шешуді қатаң тапсырды. Туризм саласы да сөз болды. Бурабай курорт аймағына жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған турист келеді. Сондықтан сапаға ерекше көңіл бөлу керектігі айтылды. Сегодня нужно, чтобы развивать. Біз түскен қаржыны инфрақұрылымға қайта құйымыз керек. Мысалға, гигиеналық орындар мен қоқыс жәшіктерін орнатуға, және демалушыларға арналған электромобильдерге. Осыған ұмтылуымыз керек. Қазақстанның үнжу маржаны саналатын өңірді көздің қарашығындай сақтап, одан сайын көркейтуіміз қажет. Өзге де демалыс орындарына ерекше көңіл бөлуге тиіспіз. Жиын соңында аймақ басшысы өңірдің әлеуметтік, экономикалық дамуына қосқан бірқатар азаматты марапаттады. Кездесуден соң Марат Ахметжанов азаматтарды жеке мәселелермен қабылдады. Лаура Дәулетбек, Зарина Беккалиева, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Кокша ақпарат.